Шығыстағы Зайсан көлінің жағасындағы халық балықшылардың әрекетіне қарсы шығып жатыр. Күршім ауданы жол нұсқау ауылының тұрғындары су бетіне құрылған аудан бөлек жағада жиналғанның өзі өте көп. Оның бәрі көлге құрылса балық қалмайды деп шағымданады. Сізгінің көзі саусақ сыймайды, осыны құрып отыр. 1600 метр суда тұр осындай. Мына жағада міне 4000 метр су қалып жатыр. Жергілікті тұрғындар жағада жиналған ауды ұялы телефондарына түсіріп жолдаған. Айтуларынша Қытай елінен әкелінген сүзгіні сол елдің азаматтары құрған. Осыдан кейін ауыл халқы су жағасына жиналып қарсы екендіктерін білдірген. Олармен өңірдегі балық инспекциясы, тәртіп сақшылары және өзге де жауапты мекеме қызметкерлері кездескен. Полиция өкілдерінің сөзіне сенсек, Қытайлардың елімізге келіп көші-қон заңын бұзған дерек тіркелмеген. Ал балық шаруашылығына жауаптылар оқиға Зайсан көлінің аманат телімінде болған. Ол төре тоған мекемесіне балық аулауға берілген аумақ. Мұндай жайылма ау арқылы балық аулауға елімізде заңмен тыйым салынбаған дейді. Бұл әдіс өткен ғасырдың 70-ші жылдары кеңінен қолданылып, кейін ұмыт қалған. Халықтың арасында түсіндіру жетпей жатыр ма, сол себебі де бар шығар. Бұның бір әдісі балық тірі күйінде түседі де, жәнегі тірі күйінде мысалы ұсақ балықтарын көлге жіберуге мүмкіншілік бар. Жәнегі ол жерде аулап жатқан рұқсат қағазында жәнегі мына 42-тің 1-нен 30-ына дейін олар өзі төре тоған мекемесі сол Жонысқау ауылының, Құшым аудан Жонысқау ауылының 4 тұрғынына рұқсат қағаз алып берген.